Пәлен жерде дүкен бар, онда ең арзан бағалар деген естіп, жолға шықтық. Және таптық. Алматы қаласының орталығынан ашылған әлеуметтік дүкен соның дәлелі. Халықтың игілігі үшін жұмыс істеп тұрған дүкен, қалтаңызды қақпайтын, біраз ақшаңызды сақтайтын орын. Және оның артықшылығы мұнымен бітпек емес, сіздерге сол туралы әңгімелейміз. Саламатсыз ба? Әлеуметтік дүкен қарапайым жұрттың қамы үшін ашылған дүңгіршек. Табысыз деген адамның кәсібінен гөрі, қайырымды жанның қайырлы ісіне көбірек ұқсайды. Организатором. Әлеуметтік дүкеннің ашылуына Садақа қайырымдылық қоры мұрындық болды. Жобаны іске қосқандағы мақсатымыз табыс табу емес. Дүкеннің ең басты мақсаты ол азық-түліктерді халыққа қолжетімді бағада сату. Әлеуметтік дүкеннің ең бірінші артықшылығы ол тауарлардың төмен бағада сатылуында. Себебі қаланың өзге дүкендеріне қарағанда мұндағы азық-түліктер едәуір арзан. Ендеше салыстырып көрейік. 1 литрлік сүттің құны өзге дүкендерде 280 теңге болса, әлеуметтік дүкенде 240 теңге. Бір келі құмшекер өзге дүкендерде 260 теңгеден сатылса, жаңадан ашылған әлеуметтік дүкенде 190 теңге. Күріштің бір келісі басқа сауда орындарында 280, ал әлеуметтік дүкенде ол 240 теңге. Тауықтың килограмының құны өзге дүкендермен әлеуметтік дүкенде тиісінше 800 және 600 теңге болып отыр. Күнбағыс майының да бағалары өзге дүкендерге қарағанда әлеуметтік дүкенде арзанырақ. Алғашқысында оның құны 480 теңге тұрса, әлеуметтік дүкенде 400 теңге. Сонымен кез келген азық-түлік дүкеніне кіріп, біз жоғарыда атап кеткен тауарларды сатып алуға 2100 теңге жұмсасаңыз, әлеуметтік дүкенде бар болғаны 1670 теңге жаратып, 430 теңге қалтаңызда қалады. Қаламызда осындай дүкендердің ашылғанына өте қуаныштымыз. Өзі ата айтып тұрғандай, әлеумет үшін жұмыс жасап жатыр. Жалпы елімізде мұндай дүкендер көптеп ашылса, жақсы болар еді. Осындай біздің Қазақстанда, осындай арзан дүкендер көбесе дейміз, қарапайым халыққа тиімді болса деп ойлаймыз. Әлбетте, арзан тауарларды алуға әркімнің ақ таласы бар. Әйткенмен, қаланың орталығында ашылған дүкенге сырт аудандардағы тұрғындардың баралмасы анық. Бірақ қайырымы мол сауда орны болашақта жай дүкеннен желілік дүкенге айналмақ. Біздің жоспарымыз айқын. Болашақта әлеуметтік дүкендер желісін құру ойымызда бар. Тек Алматы қаласымен шектеліп қалмай, Қазақстанның барлық аймағына осындай қайырымы мол дүкендерді орнатамыз. Жаңа жобаның халыққа берері мол. Соның бірі тұрмыс жағдай төмен отбасыларды жұмыспен қамту мәселесі. Мұқтаж адамның қолына балық бергеннен гөрі қармақ ұстату ләзім. Кәсіппен айналысқан адамның өзгелерге кіріптар болмайтындығы белгілі. Садақа қорының әлеуметтік дүкен ашудағы басты мақсаты тығырыққа тірелген жандарды өмір сүруге үйрету. Көмекке зәру адамдарға азық-түлікпен немесе ақшалай жәрдемдесуден гөрі оларға кәсіппен айналысуды үйрету керек. Адамдарды ең алдымен жалқаулықтан арылту қажет. Сондықтан жоба барысында тұрмысы төмен отбасыларды жұмыс істеуге, кәсіппен айналысуға үйретеміз. Ал оқудың барлық баспалдақтарынан өткен адамдар әлеуметтік дүкендерде жұмыс жасап, жалақы алатын болады. Тың жобаның жаңалығы осындай. Алматының Универсам сауда кешенінен ашылған әлеуметтік дүкеннің есігі келемін деушілерге әрқашан ашық. Бізде азық-түліктерді арзан бағада сататын дүкеннің халық алдындағы бағасы артсын дейміз. Айдос Ақмырза, Ерғали Әшірбек, Асыл Арна.